армысыз көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Облыста 18 сәуірден бастап күшейтілген шектеу шаралары енгізіледі. Яғни кешкі сағат 10-нан таңғы 5-ке дейін карантин аймағын ішінде жеке автокөлікпен жүруге болмайды. Жасанды анықтама жасап сатқан азамат қолға түсті. Сол себепті карантин кезінде жүруге рұқсат берілген анықтама электронды жүйеге көшірілді. Қытайлық дәрігерлер қарағандылық әріптестерімен тәжірибе алмасып, науқастарды емдеу бойынша жетістіктермен бөлісті. Облыста 18 сәуірден бастап күшейтілген шектеу шаралары енгізіледі. Яғни кешкі сағат 10-нан таңғы 5-ке дейін карантин аймағының ішінде жеке автокөлікпен жүруге болмайды. Сонымен қатар Теміртау қаласында жеке көліктердің қозғалысына толықтай тыйым салынады. Бұл туралы Қарағанды облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері Қанат Асқаров мәлімдеді. Соңғы мәлімет бойынша өңірде індет жұқтырғандар саны 84-ке жетті. Соның екеуі сауығып шықса, біреуі қайтыс болған. Ал 18 сәуірден бастап карантин аймағының ішінде азаматтардың жеке көліктермен жүруіне шектеу қойылады. Бұл тыйым салу ережесі кешкі 10-нан таңғы 5-ке дейін және төтенше жағдай кезеңі аралығында қолданылады. Ағымдағы жылы 18 сәуірде сағат 00-ден бастап барлық облыс аумағында күшейтілген шектеу шаралары енгізіліп, барлық аудандар және қалалар арасында тосқауыл бекеттері қамтамасыз етіледі. Енді жұмыс орнынан рұқсаттамалармен арнайы рұқсат қағаздар берілмейді, тек электронды база жұмыс істейді. Егер кәсіп орнының қызметі қабылданған нормалармен реттелмеген жағдайда берілген өтінім қабылданбайды. Бұл іс-шара карантиндік режимді бұзу және жарамсыз анықтамалар фактілерінің тіркелуіне орай тұрғындардың жүріп тұруын азайтуға бағытталған. 18 сәуірде сағат 00-ден бастап Қарағанды, Абай, Саран, Теміртау, Шахтинск қалаларында, сондай-ақ Бұқаржа ауданының Доскей, Үштөбе, Көкпекті, Ботақара, Ғабиден Мұстафин атындағы және Петровка елді мекендерінде жұмыс орнынан берілген қағаз анықтама жарапсыз болатынын хабарлаймыз. Өткізу жүйесі электронды түрде жұмыс істейтін болады. Рұқсаттама өтінімді толтыру және сіздің кәсіпорын карантин режимінде жұмыс істеуге рұқсаты бар ма деген сұрақтарға ақпаратты пропуск.кз сайтынан қарауға болады. Қарағанды облысының басқа қалалары мен аудандарында электрондық базаны енгізу кезең-кезеңмен жүргізілетін болатынын хабарлаймыз. Әзірге жұмыс орнынан берілген қағаз анықтамалар жарамды. Сондай-ақ облыста төтенше жағдай режимін бұзу дерегі тыйылмай тұр. Бүгінде 260 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның ішінде 109-на айыппұл салынса, 109 адам қамауға алынды. Қалғандарына ескерту жасалған. Қазір полиция қызметкерлері жұмысты күшейтті. Аймақта 24 жерде блок бекеттер қойылған. Коронавирус эпидемиясы туралы көрінеу жалған ақпарат таратқан үшін 10 қылмыстық іс қозғалды бүгінгі таңда. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 274-ші бабына сәйкес. Мекенжай шегінен тыс жерген азаматтарға өзімен бірге жеке куәлігі болуы тиіс. Ол болмаған жағдайда полиция қызметкерлері жеке басын сонымен қатар азаматтардың көшеде немесе қоғамдық орындарда жүру заңдылығын анықтау үшін жақын орналасқан полиция бөліміне жеткізуге құқылы. Сіздерді құқықтық тәртіпті сақтауға, белгіленген тыйым салынған және шектелген шараларды орындауға, сонымен қатар құқық қорғау органдары қызметінің жұмысына түсінікпен қарауға шақырамыз. Бұдан бөлек саяжай мәселесі де қарастырылуда. Мәселен, Алматы облысында 4 саяжай ауылы карантинге жабылған. Онда 9 коронавирустық инфекция оқиғасы анықталды. Осыған орай облыстың бас санитар дәрігері Қанат Асқаров қауіптің алдын алу мақсатында саяжай маусымын кешірек бастауды ұсынды. Айжарқын Сейсен, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Карантин кезінде жүруге рұқсат берілген анықтама электронды жүйеге көшірілді. Бұған себеп аймағымызда жасанды анықтама жасайтындар көбейіп кеткен. Полиция департаментінің қызметкерлері жалған анықтаманы 5000 теңгеден сатқан 39 жастағы қала тұрғынын қолға түсірген. Азамат осы күнге дейін 50 жасанды құжатты сатып үлгерген. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 385-ші бабы 1-ші тармағы жалған құжат дайындау және сату бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде.
Карантин кезінде жүруге рұқсат беретін жалған анықтама сатқан Қарағанды қаласының тұрғынын полиция қызметкерлері құрықтады. Аталған факт бойынша Қылмыстық кодекстің 385-ші бабына сәйкес қылмыстық істер келіп тергеу амалдары жүргізілуде. Қытайлық дәрігерлер қарағандылық әріптестермен тәжірибе алмасып, науқастарды емдеу бойынша жетістіктермен бөлісті. Мамандар 4 күн бойы медициналық ұйымдарда инфекцияның таралуына жол бермеу тәсілдерін, коронавирусты диагностикалау әдістерін үйретеді. Қытайлық сарапшылар COVID-19 алдын алу және бақылау бойынша онлайн тренингтер өткізеді. Мамандардың арқа жеріне келуіндегі тағы бір мақсаты өңірдегі ақхалаттыларға шеберлік сыныптар мен дәрістер жүргізу. Оқыту қашықтан болғанымен барлық облысты қамтиды. Ол мамандар ең бірінші осы Қарағанды елімізде науқастарды қарайды. Қарағанда видеоконференция бойынша содан кейін біз олармен біздің қандай ем қолданатқанымыз көрсетеміз. Сол емдерімізді солармен бірге талқаймыз. Делегация құрамында 10 маман бар. Олардың 8-і Қытай Халық Республикасындағы Синцзян Ұйғыр автономиялық ауданының емханалары мен ғылыми орталықтарының эпидемиологтары. Олардың барлығы COVID-тің таралуын жеңуге және науқастарды емдеуге тікелей қатысты. Күншығыс елінен келген қонақтар еліміздің денсаулық сақтау жүйесін, дәрігерлердің кәсіби шеберлігі мен заманауи құрал-жабдықтарды жоғары бағалады. Алайда бір қатар ескертулер де жасалынды. Біз тек бір қатар олқылықтарды аңғардық. Атап айтсақ, науқастарды қабылдау бір ғана дәліз бойынша жүргізілген. Негізінде екі дәліз болғаны дұрыс. Біріншісі дәрігерлерге арналса, екіншісі келушілер үшін. Аурумен арпалыста емдеуден көрі алдын алған маңызды. Сондықтан тұрғындардың тәртіпке бағынып оқшауланғандары дұрыс. Бірінші күні мамандар Қарағанды медицина университетінің молекулярлық генетикалық зертханасына барды. Онда жұқпалы аурулардың молекулярлық және генетикалық эпидемиологиясы, оның ішінде коронавирустық инфекция мәселелерін талқылады. Ажырқын Сейсен, Даниил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Күншығыс елінен келген қонақтардың келесі аялдамасы Мақажанов атындағы облыстық клиника болды. Аталған мекеме қазіргі уақытта қауіпті індетті жұқтырғандарды емдейтін госпитальдің бірі. Бүгінде емхана науқастарды қабылдауға толық дайын және стандарттарға сай жабдықталған. Бұрынғы травматология бөлімі қайта құрылды. Енді коронавирус инфекциясы бар науқастар осы жерде емделеді. Бөлімдер бос, бірақ қажет болған жағдайда орташа ауырлықтағы 100-ге жуық науқасты қабылдауға қауқарлы. Мұнда 23 реанимациялық төсек және жасанды өкпені желдететін 19 аппарат бар. Мұнымен қоса емханада медициналық қызметкерлер тұратын болады. Олар карантин кезінде вахталық әдіспен жұмыс атқарады. Дәрігерлер вақталық әдіспен жұмыс атқарады. Олар бірден екі аптаға клиникадан шықпай, осы жерде тұруға келеді. Екі апта жұмыс уақыты аяқталғаннан кейін ақхалаттылар инфекцияның таралып кетпеуі мақсатында екі апта карантинде болады. Ауруханада күн сайын 70 дәрігер жұмыс істейді. Клиника құрылымының ерекшелігі әр қабаттың өз желдетуі бар. Ауа ағындары араласпайды, яғни инфекция бұл жерде таралмайды. Бүгінде клиника науқастарды қабылдауға толық дайын. Ажырқын Сейсен, Айдар Дәуренұлы, Даниил Тарасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданына қарасты Ақтерек ауылындағы студенттер онлайн сабақты тау басына шығып оқуға мәжбүр. Себебі облыс орталығынан 260 шақырым жерде орналасқан елді мекенде интернет түгілі ұялы байланыста жоқ. Ғаламтордың игілігін көре алмай отырған халық аудан басшысы Эльдар Дүйсетаевқа өтініш хатта жолдаған. Біз Ақтерек ауылының студенттері төтенше жағдайға байланысты ауылда интернет сетсіздің болуына байланысты тауға шығып қашықтықтан оқуға мәжбүрміз. Біз Ақтерек ауылына сет желісін, интернет желісін орнатып берулеріңізді сұраймыз. Облысымызда интернет тұрмақ әлі күнге дейін ұялы байланыс желісі орнатылмаған ауылдар бар. Мәселен, Қарқаралы ауданына қарасты Ақтерек ауылында тұратын студенттер онлайн сабаққа қатысу үшін ауылдан бір шақырым жерде орналасқан тауға сабылып жүр. Айта кету керек, аталған елді мекенде қазіргі уақытта 15-тен аса студент бар. Барлығы таңның атысынан кештің батысына дейін тау басында отырып білім алады. Осы жағдайға қатты наразы болған тұрғындар тіпті Қарқаралы ауданының әкіміне өтініш жазған.
Біздің өтінішіміз бойынша сізден өтініп сұрайтынымыз қазіргі уақыт талабына байланысты студент балаларымызға, мұғалімдерімізге қашықтықтан онлайн оқу жүйесіне кіру үшін студенттеріміз тау жағалап жүр. Сізден өтініш интернет сет желісін қол жетімді болуына жағдай жасауыңызды ауыл тұрғындары өтініп сұраймыз. Өтінішіміз аяқсыз қалмайды деп сенім білдіреміз. Қазіргі уақытта Ақтерек кентінде 40 шаңырақта 200-дей адам тұрады. Бұқара халықтың айтуынша осы күнге дейін аталмыш мәселемен жергілікті шенеуніктерге бірнеше мәрте шағым түсірген. Бірақ құлақ асар ешкім жоқ сөздерінше. Бізде енді Ақтеректе 200-дей адам тұрады, бірақ бізде сет жоқ. Аха. Жалғыз интернет мектепте, бірақ ол тартпайды, бірақ точка болып тұр бізде. Сондықтан сондай өтініш жазғанбыз Қарқаралы ауданы әкіміне. Аха, енді сол бізге сеть орнатып берсе Қазақтелеком, или интернет тартып берсе. Енді біз мектепке де график құрып, шақырайық десек, мектептің несі тартпайды. Класс рум нелер. Бізде 15 студенттей бар ауылда. Осы жағдайға байланысты Қарқаралы ауданы әкімдігінен еш жауап болмады. Айта кету керек, Ақтерек ауылы Қарағайлы кентіне қарайды. Сол себепті біз осы мәселеге қатысты Қарағайлы әкімінің сөзін тыңдап көрдік. Интернет жақта бізде спутникте интернет тұр, ESDMA деген. Ол 2014 жылы, 13 жылы құрылған телефонмен бірге. Оның жаңағы күннің жарқауына, не болмаса жаңағы әртүрлі электр ақаулардан терминалы жарып кеткен. Онда терминал қазір бұры неге өндіріске шығарылмай, біздің Қазақстанда өндірісте жоқ. Осы аптаның соңында демалыс күнінде жаңа Бұқар жайлығандық Қазақ Телеком мекемесімен сөйлестік, сол жақтан жаңағындай терминалдар бар деген хабар алды. Олар осы міне субботмаскресеннен беріп жерсе келесі жұмада апарып мүмкіндігінше қанша терминал шығады сол апарып орнатып береміз үйлеріне. Сосын жаңағы несі жұмыс жасайды. Ақтерек ауылында ғаламтор желісімен ұялы байланыстың болмауына жергілікті басқару орындарының жұмысының салғырттығы себеп болса керек. Қарағайлы әкімі өз сөзінде аталған мәселені осы аптаның соңына дейін шешемін деп сендірді. Оны іске асыру алдағы уақыттың еншісінде. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жеңіл автокөлік өртке оранды. Алдын ала болжам бойынша қызыл жалының шығуына электр желісінің қысқа тұйықталу себеп болған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше жеңіл автокөлік 6 шаршы метр аумақта жанып, 8 шаршы метрлік жерге жанармай төгілген. Айта кету керек, соңғы 3 күнде бұл өртке оранған екінші көлік. Еске салайық, 13 сәуірде Капеева көшесінде жүк көлігі жанып кеткен болатын. Елімізде қасиетті Рамазан айы 24 сәуір күні басталады. Ауыз бекіту және ашу ережелері бұрынғыдай қалғанымен, тарауық намазы мен ауызашарға қатысты шектеулер енгізілді. Төтенше жағдай кезіндегі діни іс-шараларды ұйымдастыру тәртібі туралы облыстың бас имамы Өмірза Қажы Бекқожа арнайы баспасөзде айтып берді. Облысымыздың барша мұсылман қауымымен, православие христиандар мен келе жатқан айтулы мейрамдар Рамазан айы мен Пасха мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ел аумағында коронавирус инфекциясының таралуына байланысты енгізілген төтенше жағдай мен облыс аумағына күшейтілген карантин режимі кезінде барша қазақстандықтар үшін маңызы зор бұл мерекелерді биылғы жыл дәстүрден тысқары атап өтуге мәжбүрміз. Осы уақытша шектеулерге түсіністікпен қараған діни бірлестіктерге алғысымызды жеткіземіз. Және бұл тек уақытша қабылданып отырған сақтық шаралары екенін естеріңізге саламыз. Биыл ел дағдыланған жағдайларға біраз өзгеріс енгізілген. Біріншіден көп адам жинап, ауызашар беруге болмайды. Одан бөлек тарауық намазы да мешіттерде жамағатпен оқылмайды. Бас имам әркім өз шаңырақтарында отбасы мүшелерімен оқуға кеңес берді. Өкінішке орай, осы айда біз осы құлшылығымызды мынау карантиннің шарттарыменен өткізуге мәжбүр болып отырмыз. Яғни әрқайсымыз осы карантин уақытында ораза бекітіп, осы шарттарға бойынсынып, оразаны үйімізде, ауызашарды үйімізде өткізуге мәжбүр болып отырмыз. Тарауық намазы әркім өзі оқыса да, иншалла, қабыл болады. Сүннет амалы болғандықтан
үйімізді оқысақ, иншалла сол бешті оқығандай тарауық намазымыз қабыл болады. Сондай облысымыздың бас имамы ораза ұстаған адамдарға ауызашар беруде қайырлы амалдарды жүзеге асыруға шақырды. Әрбір мұсылман, егер де бір ауыз аштыруға, бір Алладан көбірек сауап алам деген үлкен бір ниетте болса, онда ол сол ауызды аштырғысы келген бір мұқтаж, әлеуметтік жағдайлары төмен жанұяларға сол қаржылай көмек арқылы ауыз аштыруға ниеттеніп, ауыз аштыруға ниеттеп қаражат беруіне болады. Бұл әлбетте ораза айындағы үлкен еселенетін сауаптардың бірі болып табылады. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.